Құрметті оқырмандар, қазақ тіл контентіне өз үлестеріңізді қосып, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Кішіпейілділік кішілік емес. Сабыр түбі сары алтын. Сабырлы жетер мұратқа, асыққан қалар ұятқа. Жақсыдан үйрен, жаманнан жирен. Сумен ойнама, батарсың, отпен ойнама, жанарсың. Еңкейгенге еңкей, басың жерге жеткенше. Шалқайғанға шалқай, төбең көкке жеткенше. Қайтып кірер есікті қатты жаппа. Талапты ерге нұр жауар. Айдағаның бес ешкі, ысқырығың жер жарады. Түстік жерге өтірік айтсаң, кешке ізіңмен барады. Ас тасыса, қатық төгілер, ашу тасыса, ақыл төгілер.